мексиканың жағалауында соққан оделі жойқын дауылның салдарынан желікті халық біраз әбігерге түсуде қазір шипажайлы кабосан лукас қаласының тұрғындары таза ауыз сумен азық түлікке зәру сондай ақ мұндағы көлік иелері жанар жағармай сатып алу үшін күн ұзаққа кезекте тұру керек екендігіне шағымдануда ал баспаналарынан айырылған мексикалықтар осымен төрт күн бойы ашық аспан астында түнеп жүр табиғи апат аталған аймақтан туристер жаппай елдеріне қайтып экономикаға біраз нұқсан келген